Армысыздар, ТДК 42 арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. 17 мың қазақстандық қаржы пирамидасына алданып қалды. Оралда 14-ші қарашадан бастап санитарлық бекеттер қойылады. Атырауда құстар жаппай қырылып жатыр. Елде нашақорлық көршіп тұр. Бүгінде синтетикалық есірткі заттарын қолдану артқан. Мұндай есірткіге қол жеткізу қиындық туғызып отырған жоқ. Интернет бетін жайлаған жарнамаға ұрынған жастар нашақорлықтан көз жұмып жатыр. Жыл басынан бері республика бойынша 100 келіге жуық синтетикалық есірткі заттары тәркіленді. Бұл жайында Ішкі істер министрлігінің есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Тілеген Мәткенов мәлімдеді. Нашақорлар құмартып отырған синтетикалық есірткінің саудасы қызып тұр. Тек биыл 100 келіге жуық синтетикалық есірткі тәркіленіп, оның құны 1 миллиард теңгеден асып отыр. Былтыр оның көлемі небәрі 2 келі ғана болғанды. Осыған орай 33 қылмыстық іс қозғалды. Заңсыз есірткі айналымын ұйымдастырған 6 қылмыстық топ жойылды, дейді Ішкі істер министрлігінің өкілі. 10 айын ішінде полиция заңсыз есірткі саласында 1950 қылмысты анықтады. Оның ішінде өткізу фактысы 123 және контрабанда фактысы 87. Сондай-ақ 7 бірдей есірткі зертханасы анықталып, 65 келі дайын есірткі заттары мен оны дайындауға арналған 140 литр психикалық белсенді заттар тәркіленген. Есірткі заттары үй жағдайында жасалады. Қылмыстық топ қажетті шикізатты шетелден алғызып отырады. Есірткі интернетте еркін сатылады. Интернет бетін жайлаған жарнамаға ұрынған жастар нашақорлықтан көз жұмып жатыр. Интернетте қарасаңыздар, олар рекламаларды көрсетеді, жевательный ретінде, сағыз ретінде, обёрткалары сондай қызығатындар көрсетеді, балалардың көздерінде қызығатындарды көреді, оны басып ішіне кірсе, оларды уже синтетика наркотикаларды хабарлап сатқызады. Синтетиканы өз қолымен жасайды ғой нашақорлар. Олардың дозасын көбейтіп жүреді. Дозасын көбейткенде жас балалар көз жұмады. Министрліктің ресми мәліметіне сүйенсек, жыл басынан бері синтетикалық есірткіге қатысты 650 қылмыстық құқық бұзушылық анықталды. Соның ішінде осы заттарды сатудың 238 фактісі бар. Есірткіні таратуға арналған 850-ден астам сайт бұғатталды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы. Елордадан. 17 мың қазақстандық қаржы пирамидасына алданып қалды. Оларға 21 миллиард теңге көлемінде шығын келтірілді. Бас прокуратураның хабарлауынша, алаяқтар ломбард қызметін ұсындық деген жалған ақпаратпен қаржы пирамидасын құрған. Елде 350 ломбард пен онлайн кредитердің қызметі тексеріліп, заң бұзушылықтар анықталды. Қаржы пирамидасы деген 20-шы ғасырдың басында пирамиданың авторы және ұйымдастырушысы болған итальяндық алаяқ Чарльз Понцидің атымен байланыстырылады. Ол 1882 жылы Понци пирамидасын құрды. Осылайша ең алғашқы қаржы пирамидасы ақшада пайда болды. 1919 жылы Чарльз Понци векселді ақшаға айырбастау арқылы ақша тартумен айналысатын компаниясын құрған. Соңғы 100 жыл ішінде Понцидің ізбасарлары қаржы пирамидаларын құруын жалғастыруда. Оның ішінде Қазақстанда бар. Біздің елде соңғы 3 жылда қаржы пирамидасы құру бойынша 180 оқиға тіркелген. За 7 месяцев текущего года по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Өткен жылмен салыстырғанда ағымдағы жылдың 7 айында заңсыз қаржы ұйымдарын құрғандар бойынша қылмыс 8 есеге артты. 3 миллиард теңге шығын келтірілді. Әрине, қаржы пирамидасын құрушылар халықты алдап арбаудың неше жолын ұсынады. Криптовалюта, шетелдік компаниялардың акциясын, туристік жолдамалар сатамыз деп, жұмысымыз заңды деп сендіреді. Алайда іс жүзінде аңқау азаматтар қолындағы бар ақшасын алаяққа беріп қойғанын сезбей қалады. Бұл жағдайға жеңіл пайда табуды көздегендер ұрынып жатады. Осылайша өзі батпаққа белшеден батқанын білмей, таныс тамырын тартып, сендіріп көндіреді. Как вам известно о деятельности отдельных финансовых организаций? Өздеріңізге мәлім, елде заңсыз құрылған қаржы ұйымдарының әрекетінен 17 мың азамат зардап шекті. Оларға келтірген шығын көлемі 21 миллиард теңгені құрады. Бұл ұйымдар ломбард қызметін ұсынған болып, заңсыз әрекеттерін жасауда. Осыған орай 350 ломбард пен онлайн кредиторға тексеріс жүргізіліп, барлығынан заң бұзушылық анықталды. Олар қарыз алушылардың құқығын бұзған. Тек 2020 жылы елде қаржы пирамидасын құрған 33 дерек тіркелді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.
Оралда 14-ші қарашадан бастап санитарлық бекеттер қойылады. Қаладан шығатын 8 бағыт бақылауға алынбақ. Облыстың бас санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысына сәйкес Оралға кіріп шығатындар тексеріледі, есепке алынады. Сондай-ақ облыс бойынша карантиндік шаралар күшейтіледі. Тұрғындарға аса қажеттілігі болмаса, кешкі сағат 11-ден таңғы 6-ға дейін көшеге шығуға рұқсат жоқ. Мекемелердің жұмыс уақыты кешкі 18-ге дейін ғана. Тек азық-түлік дүкендер сағат 22:00-ге дейін жұмыс істеуге рұқсат. Әсіресе мынау қоғамдық көлікте бетперде кимеу мәселесі әлі де орын алуда. Негізгі аурулардың көбісі мынау үйде қарым-қатынаста болған адамдардан көп шығып отыр. Сонымен қатар мынау зейнетке жасындағы адамдардан өте көп аурудың шығу себебі көп болып отыр. Сондықтан осы жағдайлардың бәрін қорытындылап келе, кеше осындай қаулы мынау бізде облыста жедел штаб бар. Сол жедел штабтың отырысында осы мәселе қаралған болатын. Сол жедел штабтың жаңағы мамандарымен келісе келіп осы қаулыны шығарылдық. 1-9 қараша аралығында облыста коронавирус инфекциясы 250 адамнан анықталса, 76 науқаста ауру белгілері болмаған. Ауру жұқтырғандардың 71,2% Орал қаласының тұрғындары болуы себепті карантиндік шаралар күшейтіліп отыр. Сенбі және жексенбі күндері санитарлық посттар қойылатын болады. Шектеу шараларына тәртіп сақшылары жауапты болып табылады. Көрсетілген талаптар бұзылған жағдайда материалдар Батыс Қазақстан облысы тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің аумақтық басқармасына жіберіледі. Санитарлық бекеттер 8 бағыт бойынша көктемгі блокпосттарға ұқсас қойылады. Бұл Самара, Саратов, Атырау, Бортауы маңындағы жаңа көпірге баратын жолда. Жылаева және Бузулук трассаларында Деркөл және Подстепное кенттеріне баратын жолдарға қойылады. Олар көлік жолаушыларына резидент емес нөмірін тексереді. Сонымен қатар жолаушылардың дене қызуы өлшенеді. Өткен тәулікте облыста 45 адамнан коронавирус инфекциясы анықталған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақпарат телеарнасы. Құтқарушылар екі балықшыны құтқарды. Батыс Қазақстан облысында 7-ші қарашада балықшылар синоптиктердің болжамдарын ескермей көлге шығып кеткен. Дауылды ауа райында ақаулы жүзу құралдарын қолданып, салдарынан көлдің қақ ортасында қалып қойған. Осылайша Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті құтқарушылардың күшімен 16 сағат 15 минутта Теректі ауданы Сарыөмір ауылындағы Шалқар көлінен балық аулауға шыққан екі азамат жағаға шығарылды. Олар қатты желдің әсерінен және қайық моторының сынып қалуынан көлдің ортасына дейін ұзап кеткен. Екі балықшы да зардап шекпеген, дін аман. Жалпы өңірде жыл басынан бері 3 балықшы суға батып 5 адам құтқарылды. Теректі ауданы Сарыөмір ауылындағы Шалқар көлінен балық аулауға шыққан қатты желдің әсері және қайық моторының сынып қалуынан көлдің ортасына кетіп қалған екі балықшыны жаға алып шықты. Халықтың облыс айдындарындағы қазасына жол бермеу мақсатында төтенше жағдайлар департаменті азаматтарды су айдындарындағы қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Атырауда құстар жаппай қырылып жатыр. Ақжайық мемлекеттік табиғи резерватында қырылған құстардың саны 81-ге жеткен. Мамандар бүгін таңертең екі шағала мен 40 су құзғынының өлексесін тапқан. Құстардың бұлай қырылуы неден екені белгісіз. Айта кету керек, Атырауда 2013 жылы құстардың 1300-ге жуық жаппай қырылуы тіркелген. Жайық өзенінің Каспий теңізіне құяр атырабындағы 111-нан астам гектарды алып жатырған Ақжайық табиғи мемлекеттік резерваты жылдың 4 мезгілінде де түрлі құстар шоуынан азан қазан болып жатады. Бұл маңды мыңдаған жыл құстары мекен етеді екен. Резерват өкілдерінің сөзінше соңғы күндері аталған аумақта қырылған құс саны 80-ге жеткен. Қазір шұғыл түрде комиссия құрылып құстарға сынама жұмыстарын жүргізуде. Өлген екі құс өлексесін Нұр-Сұлтандағы ветеринария бойынша ұлттық референттік орталыққа жіберіпті. 4-ші қарашадан бастап қазіргі дейін 74 бақалан құсы өлімі анықталды. Сосын 7 құс шағала құсы анықталды. Қазір уақытта 2 бақалан құсын Астана қаласына, бағанда 7 қазанасына. Судың, жердің, ауа райын қорытындысынан бері алатын болатын. Қазіргі дейін бірақ олар неде шыққан жоқ сараптамалары. Табиғат қорғаушылары бұл бұрын болмаған оқиға екендігін айтады. Қазіргі уақытта Атырау облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының мамандары аталған жерде мониторинг жүргізіп жатыр. Мамандар құс өлекселердің санын арту мүмкін екендігін ескертеді. Өйткені сол аумақта әлсіреген құстар да кездескен. Біз енді қазіргі уақытта сараптама қорытындысы болғасын нақты белгілерін айта алмай отырмыз, бірақ та қазіргі уақытта мына құстардың миграциясы жүріп жатыр.
Енді қасында басқа да өлмеген құстарды қарағанымызда әлсірегендері бар. Біздің өзіміздің түсініміз бойынша бұл ана миграция кезінде шаршап келіп әлсіреп қалған құстар деп деген тұжырымға келіп отырмыз әзірше. Бұрын бұндай болмаған оқиға. Әзірге табиғат қорғаушылардың пікірі осындай. Бұл мәселеге жақын күндері дайын болатын ветеринариялық сараптама қорытындысы нүкте қоймақ. Ал оған дейін құстарға төнген кеселді жағдай мамандардың жіті бақылауында. Аслан Жеңісұлы, ТДК 42 арнасы үшін арнайы Атырау облысынан. Маңғыстау облысындағы Түпқараған ауданына қарасты Ақшұқыр ауылында 9 адам газдан уланып ауруханаға түсті. Төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша, оқыс оқиға 8 қараша күні тіркелген. Екі бөлмелі жер үйде тұратын отбасы мен ағасы бала-шағасы мен қонаққа келген. Тамақ пісіру үшін газ балонды қолданыпты. Екі отбасы бала-шағасы мен кешкі ас ішіп отырғанда кезекпен әлсіреп құлай бастаған. Ересектердің бірі әзер орнынан тұрып, сыртқа есікті ашып, жедел жәрдем шақырады. Зардап шеккендердің барлығы дінаман. Маңғыстау облысы төтенше жағдайлар департаментінен 5 қызметкер және 3 бірлік техника және полиция қызметкерлерінен 3 қызметкер және 1 бірлік техника жұмылдырылды. Жалпы ол жерде тұрғын үйде жаңағы уақытша тұрғын үйде газ жылытқышының ақаулығынан пропан қосылған газ баллон жұмыс істеген 40 литрлік. Осы мекенжайда біздің төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлерімен 29 тамыз күні және 17 қараша күндері үгіт насихаттар жұмыстары жүргізілген, өрт қауіпсіздік ережелерін сақталуына және улы газдың болдырмау мақсатында. Ересектер облыстық ауруханаға, ал балалар Ақтаудағы балалар ауруханасына жеткізіледі. 8 баланың 4-еуі қазір үйлерінен жіберілді. Өмірлеріне қауіп төніп тұрған қауіп жоқ. Ал үйдің иесі 4 баламен ауруханада ем алуда. Клиникалық көрсеткіштер болуына байланысты балаларда әлсіздік, кішкене сатурацияның төмен түсуіне байланысты, сондықтан олар жатқызылды. 2011 жылғы бала ең үлкені, 7 жастағы бала, 2 жастағы бала және 10 айлық бала. Қазіргі таңда жағдайлары қалыпты, тыныс алу жиіліктері қалыпты, сатурациясы көтерілді, инфузиондық ем алды балдар. Қазір балдар қалыпты жағдайда. Анализдер бүгін повторно қайталанып жалпы қан анализ алынды. Соның ішінде метгемоглобинді қараймыз. Результаттарына байланысты әрі қарата емін жалғастырады болдыр. Пәтерден ұялы телефон ұрланды. Орал қаласында сенбі күні сағат 23:50 шамасында белгісіз тұлға 4-ші ықшам аудандағы пәтерге еніп, шығарында Ланур Хайт 9 маркалы ұялы телефонды ұрлап кеткен. Полиция қызметкерлері 1991 жылғы Рай есімді күдіктіні құрықтады. Ол айыпты екенін арзан бағаға өзгенің телефонын сатып, ақша тапқысы келгенін айтып, айыбын мойындады. Аталмыш жағдай бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188 бабының 1-ші бөліміне сай қылмыстық іс қозғалды. Ұялы телефон иесіне қайтарылды. Мамандардың берген мәліметіне сүйенсек, жыл басынан бері 1520 ұрлық, соның ішінде 339 ұялы телефон ұрлығы тіркеліп отыр. Халық алғысына ие болды. Орал қаласында пандемия кезінде еңбек еткен әр саланың үздіктері марапатталды. Соның ішінде еріктілер, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері басын назарда. Олар вирустың күш алған кезінде алдыңғы қатарда болып, халықтың игілігіне жұмыс атқарды. Міне, енді еңбектері еленіп, кеуделеріне төс белгі тағылды. Біз біргеміз атты онлайн форумда Қасым Жомарт Кемелұлы халық алғыс атты арнайы медальді тағайындаған болатын. Құрмет төсбелгісі адамзат баласын әбігерге салған қауіпті коронавирус инфекциясымен күрес жолында еңбек еткен қызметкерлерге арналған. Олардың қатарында полиция қызметкерлері, дәрігер және кәсіпкерлер бар. Ал пандемиямен күресте елеулі еңбек етіп жемісті жұмыс жасаған еріктілер мен бақ өкілдерінің орны айрықша. Сендер өміріңізге қауіп төніп тұрса да одан да қорықпай қиын жағдай болып атқан медициналық ұйымдар болсын, басқа жерлер болсын, ол сіздің жастық, максималистік позицияларыңызда болар, бірақ та ең бірінші ол сіздің жүрегіңіз, сіздің ақылыңыз, сіздің еліңізге деген сүйіспеншілігіңіз деп
көзіміз жетті. Шара барысында бір топ үздік ерікті мен бақ өкілдеріне төсбелгі табысталды. Пандемия кезінде еріктілердің көмегімен 20 мыңға жуық отбасына азық-түлік жеткізілді. Ал бақ өкілдері болса, індет кезіндегі барлық ақпаратты еш боямасыз уақытылы жеткізе білді. Бүгінгі таңда олардың жауапты жұмыстары әлі де жалғасып келеді. Мемлекетімізде енгізілген төтенше жағдай кезінде кәсіби міндеттерін атқарған біздің арна қызметкерлері де бар. Шара барысында арна тілшісі Марина Горбук пен оператор Нұрлан Қонашевтің еңбектері еленіп, кеуделеріне халық алғысы медалі тағылды. Сіздер жастар болмаса, бізге өте қиын болатын еді. Сізге көп-көп рахмет. Осындай жастармен қандай болса да жау, тіпті көзге көрінбейтін жауды жеңеміз деп мен өзім ойлаймын. Қазір кезде енді қазірде біздерде әлі ол мына жау әлі жеңген жоқ. Бірақ біздер тағы да бірге жұмыс істеп келатырмыз. Сізге тек қана денсаулық тілеймін. Осылай жарқырап, осылай халықтың алғысын алып жүре беріңіз. Рахмет сізге. Батыс Қазақстан облысында 10 мыңнан аса ерікті бар. Барлығының мақсаты мен мүддесі бір: аты жаман вирусқа жұмыла қарсы тұру. Мирман Нұрманұлы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК Хрейке, телеарнасы. Сұлуынан жылуы демей, салқын күндерде әдемі және ең сәнді болуды қалайтын қыз келіншектер үшін жағымды жаңалық. Сапалы тондар мен кеңінен танымал ресейлік Союз Меха фабрикасы өз өнімдерін жаңартып сатыққа шығаруда. Орал қаласында тондар көрмесі 30 қарашаға дейін жалғасады. Бүгінгі күні қоспасыз табиғи таза терілерден тігілген тондар мен ішіктер сән әлеміндегі орнын ашықтай түскені белгілі. Мұндай ішіктерді тек Союз Меха көрмесінен таба аласыз. Аталмыш компания тондар мен ішіктердің 5000 үлгісін ұсынады. Бағасы эконом класстан элиталық класс аралығында. Хотим вам представить две модели, одна из которых австралия. Біз сіздерге тонның екі түрін ұсынғымыз келіп отыр. Біреуі австралиялық қой терісіне, екіншісі фин қаракүзен тоны. Менің қолымдағы қаракүзен тоны өте жылы, аязға төзімді, 35 градусқа дейін дес бермейді. Әр тонның құжаты бар. Терісі таза, ал мынау финдік қаракүзен тоны болып табылады. Бұл табиғи боялмаған түс. Талған пас қанымдар үшін сапасы жоғары, ең сәнді әрі эксклюзивті тондардың жаңа үлгілері келіп түскен. Мәселен, құндыз, қаракүзен, түлкі, австриялық қой, қаракөл сынды қолға түсе бермейтін қымбат терілерден тігілген сыртқы киімдердің түр-түрі саттыққа шығарылып отыр. Өндірушілер шикізатты негізінен Канада, Дания, Финляндия, Австрия елдерінен сатып алады. Шубам ұнады маған. Маған ұнаған тағы Хоумбанктан рассрочка жасауға болады 2 жылға. Күшті. Келіп алыңыз, әп-әдемі, бағалары да жақсы. Күн суытса да, жылы да сәнді киінуді қалайтын талған пазарулар үшін таптырмас мүмкіндік. Барлық тондарға 50%-ға дейін жеңілдіктер жарияланып отыр. Көрме 30 қарашаға дейін жалғасады. Мекен жайы Сырымдатов көшесі 28-2. Твой дом Квант сауда үйінің төменгі қабаты. Құрылыс аялдамасы. Үлкен жеңілдіктер науқанынан қапы қалмаңыздар. Ардагерлеріміз әлі сапта. Жыл сайынғы дәстүр бойынша оралдық 50 ардагер Атаян атындағы спорттық алаңында бас қосты. Допты хоккей мен футболдан өткен спартакиадаға спорт майталмандары қатысып, өзара бақ сынаған ардагерлерге спорт басқармасы тарапынан демеушілік көрсетілді. Ардагерлер әркез бұқаралық спорттың дамуына өз үлестерін қосып келеді. Футболдан өзара сынға түскен аға буын өкілдері бұл жолда кейінгі толқынға өнеге көрсетті. Мына традицияға уже 62 жыл. И тек қана біздің Оралда мынандай традиция бар. Уже 62 жыл биыл болады мына традицияға. Айта кету керек, ардагерлер арасындағы мұндай спартакиада жыл сайын дәстүр түрде өтіп тұрады. Шара барысында олар қысқы және жазғы спорт түрлерінен бөлек шахмат, дойбы және өзге де зияткерлік сындарға қатысып бақтарын сынады. Облыс орталығында 50-ге жуық ардагерлер спортты жанына сергеткен. Басқарма тарапынан осы спорт ардагерлерін қолдау және осы спорт осы арқылы мына болашақ жас буынға осы спортты насихаттауға үлкен септігін тигізеді деп ойлаймын. Сол себепті біздің басқарма осы бүгінгі ардагерлердің бастамасын қолдап және осы басқарма тарапынан шараларын өткізу бағанағыдай жас спортшыларды, жастарды спортқа тартуға үлкен септігін тигізеді. Шара соңында үздік спортшыларға спорттық киім мен түрлі сыйлықтар берілді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабырев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осында. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден ТДК42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын ТДК42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше.
Ауа райы демеушісі Шолхов Кілемдер дүкені. Шолхов Кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолхов көшесі 7G. Телефон нөмірі 8705-992-0207. Орай демеушісі Шолхов Кілемдер дүкені. Шолхов Кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолхов көшесі 7G. Телефон нөмірі 8705-992-0207.